Осы тармақтарда иманды сабағы кірсін кірбесін деп біздің Қырғызстан мұсылмандар дин башқармасының приоритетті мақсатының бірі біздің тілегіміз қанша жылдан бері әрекет қылып атабыз. Бізге чейін, маңа чейінкілер де қанша жылдан бері әрекет қылып, ушу иманды сабағы кірсе, ертеге ушул коррупция түп тамыры менен жойлау деген чоң үміт. Түп тамыры менен, Құда қаласа қариялар үйлер болбойт. Иманды бола турган болсо өзүнүн кыздар балдарын өлтүрбөйт. Бұл ең бірінші әдеп өзінчө баш балдарды ата-эне, мұғалим дегенде урматтагандын сезими, улууларды урматтаган сезими, бұл имандуулукта бұл. Ушуну мен ойлойм, иншалла баары дуа кылат. Албетте мен жеке өзүмдүн оюмду айтайын. Мен көптөн бери эңсеген оюм, кайсы бир бактылуу адамдын колунан ушул иманды сабагы мектепке кирет экен деген. Кайсы бир бактылуу адам экен депчи. Кудайым ошону кимдин колунан киргизер экен, ал кандай бактылуу адам экен деп отурам.